Ішеді, ішеді жеге. Сендермен бірге мегізден. Ё-моё, жеге, просто бар ғой, сендерді алдыңғы видеода активтарға просто от души рахмет айтамын, просто люблю ғой. Короче, жеге, былайша айтқанда, бұл видеода мен сендерге растан дерзкий видео дайындап шығардым. Бұл видеоға сендерден смело 5000 лайк сұрауға ұялмаймын. Смело, просто қысқасын айтып кеткенде, соңғы кездері мен просто так рейд жасауды ұнатпаймын. Просто так бір үйге келіп рейд жасап кеткен вообще не в тему. Былайша айтқанда, соңғы кездері мағыналы рейд, мысалы, былайша айтқанда, біреу сені ренжітіп қойса, соның себеппен барып рейд жаса, себеппен барып рейд жасаған жақсы көремін. Мысалы, біреу мені ренжітсе, өлтірсе, оскорбить етсе, сол арқылы. Ал бұл видеода менің достарымды ренжітті бір орыстар, алдап кеткен. Былайша айтқанда, сол орыстар алдап кеткен үшін үйін тауып алып, біз солардың үйінен рейд жасадық. Өте керемет видео болды, соңына шейін қарап, просто давайте, жеге, бүйтіп келісейік: қазір бәріміз, тупо бәріміз лайк басайық бұл видеоға. Бәріміз лайк басып болдық па? Күтемін, давайте. Лайк басып болсаң, сразу айтайын, бұл видео лайк бастың, егер де осы видео ұнамаса саған, егер де осы видео қызық болмай қалса, саған ұнамай қалса, смело лайкыңды алып тастай берсең болады. Себебі мен 100% уверенмін, что бұл рейд саған ұнайды. Не просто бір барып голый үйге рейд жасап кеткен жоқпын, бір себеппен рейд жасадым. Жеге, видеоны соңына шейін көр обязательно, сосын бәрін түсінесің боласың. Енді көп сөйлемей, жеге, видео басталмастан бұрын осы видео 5000 лайк жинап тастайық, сосын арнаға жазыл, сосын 1500 комментарий спамить етіп тастаңызшы маған, келесі видео шығаруға өте көмектеседі. Прям андай ыссы лебіздеріңді білдіріп, комментарийға жазып кетсеңдер, видео тез шығатын болады. Ал видеоны смело көре беремін. Тамақ жеп жатсаң, ас болсын. Давай так, жеге, видео сіздерге біртүрлі болып көрмеген үшін, сразу рейдтен басталып кетпес үшін сразу айтайын. Жеге, мен серверге кірдім, былайша айтқанда, 3,5 сағат, 3,5 сағат плюс мен сендерге кәдімгі жесткий контент, мен өз каналымда сіздерге ұнайтын кәдімгі жесткий контенттер түсіргім келеді. Өз каналым лично говно контент салғым келмейді, кәдімгі іш пыстыратын контент салғым келмейді. Сондықтан да мен 3,5 сағат бойы ойнадым, бірақ өкінішке орай дым шыққан жоқ. Бұны не үшін айтып жатыр деп ойлайсыздар? Жеге, мен еңбегімді бағалау үшін айтып жатырмын сіздерді. Қазір ойлайтын шығар, е, бұны не міндетсініп айтып жатсыңдар, айтып жатсың деген дейтіндер болатын шығар. Бірақ дейтін, просто сендердің осы расқа қаншама видео запиське кететінін түсінсін деп айтып жатқаным ғой. Сол еңбегімізді бағалап, енді осы видеода 5000 лайк сұраймын сіздерден. Сендер изи деген ойдамын. Қараңызшы, жеге, просто мен сендерге көрсетейін. Ойламаңдар мына бұрынғы записьтер деп, мен саған көрсетейін. Міне, мына жақтан көрсетейін. Бір от 1,5 сағат, былайша айтқанда, міне, даже менің ардымда болмаған контенттер, міне, қарасаңдарыздар болады. Міне, және де міне, мына жақта да тағы да бар, 52 минут, бір сағат, мына жақта 1,5 сағат, сосын міне, мына жақта тағы да бір сағат. Осы 3,5 сағат бойында биазас лагать еткені үшін мен дұрыс контент түсіре алмай, психовать еттім. Енді осы еңбекті бағалап, 5000 лайк смело жинайды деп ойдамын, жеге. Просто сосын монтажды айтпай ақ қояйын, монтаж вообще бөлек әңгіме. Жеге, просто осы еңбекті бағалап, сіздерден 5000 лайк смело деген ойдамын. Ал енді видеоны сразу рейдтан кете береді ғой, сразу мына рейд басталып кетеді сендерге. В общем, осылай, осыны айта кетейін дегенмін. Давайте, жеге, видеоны смело көре береміз. Лайкты ұмытпа, комментарий жазып кет любой. Алдың ғой да? Мә, аптека, аптека ал. Давай, все, болды. Мен айтқан позицияны аламын анағыдай. Это бахать, это вообще неудобно, ей. Лестница жоқ қой, біз лестница алып келу керек. Жеге, мына жақта қысты астына түсіп қалдым. ТПЦ жазшы, ТПЦ жазшы, типа симпл лестница істеші, лестница. Үйде қарап баршы, сундуктар. Походу лутовойын тапқан сияқты мына жақтың, ей. Барлығының ішінде нешеуі бар, нешеуі бар максимально? Біреу топать етіп жүр ғой. Опа, мына жақтан комфорт тұрып жатыр, жеге. Мына лутовой 100%. Давайте. Ана біздің үйде. Зат ал. Комфорт жестко кіріп жатыр мына жақта. Міне, уже лутовой сияқты, мына уже сачи пешка қайнап жатқан сияқты. Қойшы. Бля, тамам. Все, турца челверім, ал дайындал. алдапты. Қараң, ей, ана қаста жүр ме, қара. Жан жағыңды қарап тұршы, шипа симпл. Лутовой, жеге, лутовойдамын. Бәрі код локта тұр. Так, татын асықпай сындыру керек мына жақты. Шкаф, үшінші верстак. Да, ну. Алып кел сачелдің бәрін, алып кел, кірің мына жаққа, жеге, бәрің. Бәрің кірің. Кірем, кірем. Тұр. Қабылдай алмаймын, родной, бля, мана жүрмейсің. Ұйықтап отыр ғой, спят дейтін. Дүкенші. Так, не бар lan? Ебать, компания. Былай тұрың, былай тұршы, жеге, мына жаққа лестница ғой, жеге. Ебать. Болды. Все. Бля, жабай. Тихо, тихо, видео кетіп жатыр. Тихо, соңғы сачел. Чш-чш-чш. Сындыра берің, сындыра берің, жеге. Қысылма. Былайынан ара беремін мен. Шкаф. Қараң, Былай тұр. Е, Жатыр, код. Қашан? Так, қайсы қайда? Ой, дым жоқ мынада. Бур, сынып атқан бұл. Былай тұр, былай тұр, былай түш, былай түш. Жеге. Мынаны ұрайық, кеттік. Блин, говно полный. Үшінші верстак бар ба, базар жоқ. Бля, осы да бір ғой. Ой, анас. Ой, ұзап кетіп кетті үйге. Дроп бар ма не? Қайсы қаяқта? Им, блин, мына жақта еще окуп болмады. 41 сераш. Компонент жағы нормально. Блин. Атып жатыр ана. Опа. Да, ну, тихо, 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 калашиктар кел. Давай, ал. Давай, жастар, ше. Сандыр вообще идеально вот. Рейдблок, рейдблок. Ой, ана кім ғой жүрген, ей? Жатқызып тастадым, жатқызып тастадым. Стоп, жетпеш. Ары қарай тұр, ары қарай. Екеу. Кто такие? Бессмертные. Мы Человек-паук. P9. Тихо. Сыртта біреу жүрді ма? Естілді ма, жеге? Екеу, екеу. Біреу емес пе анау? Бір соло сияқты бірақ, иә? Е, есік аша алмадым. Ойла. Калаш. Топ гир. Все идеально. Кім қойды? Емес. Бә, рейд. Сыртта. Үстімізде біреу жүр, жеге. Үстімізде, жеге. Ауалең. Бля, менде оқтас. Дым көрмей тұрмын ғой. Міне, міне. Не көрмей жатсың? Неге? Давай, давай. Сыртта үстін. Үйле қойшы. Все, бля, мен аяқта. Бұл видеоның алдында бізге көптеген антирейдерлер келіп, біздің қарайған сачелімізді алып кетті. Мен осыдан кейін психовать етіп, записьті өшіріп тастадым, бірақ дейтін ойнап өттім. Ойнап отқанда, без запись ойнап отқанда, біреулер біздің үйімізге келіп, бақыт еткісі келді, бірақ дейтін біз антирейд жасап тастап, олардың қарайған сачел базукасын алып алдық. Бірақ ол өкінішке орай записьте болмай қалды. Бірақ та сол сачел және де базукаларды алып, менің достарымды ренжіткен адамдарға рейд жасадық. Е, нефтевышка, каргадан келген адамдар. Үйлер Жоқ, жоқ, жоқ. аяқта. Мына жақта бір дерзкий бар, жеге, мен сендерге айтайын. Соларға рейд жасап алады. Е, қаяқтасыңдар, е, барып тұрмын. Опа, ар жақта бақчетекке барамыз антирейдке. Үйінде онлайн ба? Е, е. Тикі жүрмін ішінде, лестница оқып қойған ба? Кеттік, осыған рейд жасаймыз ба? А? Міне, мына жақтағы лутовой. Лестница Буфер, буфер. Буфер бар ма анада? Ей, братан, ана рейд жасап кеткен деймін, қарашы. А, Ішінде. Жап жаңа рейд жасаған ба? Кеттік, сындырайық. Кіреміз, кірің. Симпл. Ей, ей, кір, кір. Кеттікші, не істеп тұрсыңдар? Контрап басайық. Кім атқан? Абайлаң, абайлаң. Кет, кет, кет. Кет, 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 татырың, татырың, мен жүремін, мен жүремін. Сен тұрып қалдың ғой алдына. Тихо. Эй, Мен шығып кеттім. Тихо, тихо. Лақтырам. Чш. Бля, анау көрінбейді анау. Атқып тастадым. Найс. Соло ма анау? Так. Бір сачел. Опа, өлтірдім мынаны жеген ақ таза. Так. Барам. Да. Кім мына сыртта жүрген? Так. Татыр. Шкаф бар ма не? Татыр. Ішіне кіріп кетіп сені. Алға. Мен ақта ем Мә, ана шкафын жармаған жеге әлі, прикинь. Я, братан, сен видео бастың. Давай, давай, давай. Оку, қаяқтың оку бар? Дымды құртқан жоқпыз ғой. Дым жоқ надо. Басерам. Дым болмапты. Точно. Жжж. Сера, 31 сера. Окуп па? Шкаф қоямыз. Өзім жеймін, кейін жеймін. Кейін жеймін. Осы Дмитрий ма, надоел шығарып еді бар ғой, мен сендерге Иә, айтайын. иә, иә, иә. Жақта жүрсең де болады. Кім сыртта жүр? Ема, айтпақшы, ей. Симплды көрмей қалды ма? Ема, базар жоқ бір санчерей. Қаншасы чел кеттік екен жаққа? Мына гаражка ашық тұр ғой бірақ. Қаш, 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 қаш. Типа, сен қаш. А, Дмитрий үйіне қарап тұр. Жестко кетейін тұр. Иә, бә. Так. Да келің жеге. Турель авторизация етің бәрін. Қайсы, қайсы, қайсы. Тағы да бір автодан авторизация етің. Ана Дмитрийге қамау керек. Турель қаяқта еді? Жақта. Сен Томмині атады сені, Валя. Шықпа. Мен Так, жеге. Томми кім? Кім не авторизован? Все, все, все. Мен атпайды десең. Мә, базукамен кеттік ана артынан сразу ойланбастан. Не заряженный еще. Так, кянк бар ма? Кянк. Кянк бар екен. Так, міне мына жерінен ұрамын ғой. Бай тұрың, қарап, давайте жеге. Прикрытие давай. Кеттік ал. Ортасына спышпен ғой. Давай, давай. Дмитрий келді. Үшеуміз екен, көріп қалмасын жеге, абайлаң. Соңғы оқ. Жеге, смело по идее. Басына өт. Инфо. Жеге, мен дальше бақыт жей берейін ба? Градус 120-да. Басына өрдім. Ете бер, ете бер. Так, ема анау заряженный екен, ё-моё, блин, жеге. Сол үстіне қылып тастадым. Текст қалды, текст. Көріп тұрғаныңыздай, мынау заряженный болып шықты, бірақ дейтін мен ешқашан да мұңаймадым бұған, себебі бүткіл ресурс бізге ауадан келді. Былайша айтқанда, вроде бұл үйді қарағанда вообще гневать етіп жатқан жоқ еді, бірақ білмеймін, үйінде вообще дым ресурс болмады. Ничего, мұңаймаймыз, дальше кетеміз. Кішкене уақыттан соң менің достарым, оларды біреу ренжіткенін айтты, үлкен клан ренжіс деп айтты, соның үйін көрсетті, көмекке шақырды мені рейд жасауға. Былайша айтқанда, осыны бақыт жетекші еді. Мен олардың айтқанына келісіп, сол үйді бақыт етуге келістім. Ема. Жестко. Осы үй ма? Оңға алшы, оңға, оңға. Рейд кеткен шығар оны. Дәл осы. Ё-моё. Мә, мына үйді қараң енді. Әлбетте сатып тастаған. Базар жоқ. Машинасы тұр ғой ішінде, екі машинасы тұр. Иә, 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 Би. машиналар бар, машиналар бар. Машиналар бар ма? Че там, осыған рейд па? Осыған сияқты. Так, онда бар ғой, мына жаққа турель керек қой, турель. Отыр. Отыр, отыр, отыр. Е, Ауыл, астынан, астынан кет, астынан кет. қара, Мюзин. М. Мына тас бар ғой, міне. Осы таста біздің үй тұр. Сырттың бәрі қоршалып жатыр еді ана. Бәрін қоршап, бірге, біз бірге тұрамыз деген ғой. Мынау фармить етіп үйде жүрген кезде ана шкаф терезге алып өлтіріп тастаған ғой. Қойшы. Шкафта 30 000 зерен алып кеткен, бәрін алып, кодтарды ауыстырып, бәрін. Серьезно? Сөйтіп кеткен ба, не? Иә, мен кіріп қалсам, уже менің затымды не істеп тастаған ғой. В общем, спальныйның бәрін кетіп Короче, тастаған. Мюзин бүйтті ғой маған, айтты да, жігіт, фармить етеміз деген ғой. Сөйтіп мен фармить етеміз деп барып қайтқанша, уже аналар уже гантрапты сындырып, уже гаражканы сындырып, разы болдым. Осы әңгімеден кейін мен бұл үйді 100% под ноль бақ жетемін деп шештім. Себебі бұл затты бұлай қалдыруға болмайды. Иә, жігіт. Давай, бол, бол, тіпі таста. Маған бер, иман. Так, мен базукамен жарам, қаш, бер. Базуканы бер маған. Үйде тағы базука бар еді ғой. Сендер қаяқта? Так, отырың, жігер, бүткілің отырың клановый. Хил бер, хил бер, хил бер. Все, все, все. Все, болды, отыр, отыр, отыр. Отырыңшы, жеге, ей, Томми. Бля, Лестница, иә, жалпы керек. Найс, хорош, хорош, просто. Так, осы жақта отыра берсеңдер де, біз безопасностьтамыз, по идее, бар ғой. Так, татыр. Түс астына. Так, не де болса. Мына ең шетінен ұрайық, татыр. Бірінші адам кеттік. Все, все, былай тұр, былай тұр, қашың, қашың. Жан жақ үстілерін қарап қойың, біреулер коптермен келіп мініп кетпесін. Все, былай тұр. Металл. Татыр, мына фундамент емес. Кеттік, төрт сачел. Бай, ар жақта тұр, мен стопить етпеші. Кім мынау? Мә, ка базукамен атасың, Томми. Так, татыр, татыр, татыр. Бер базукаңды, бір оған ат жер, ат жер, ат жер. Ауылы өліп қалмайсың ба? Қашып өлмеймін. Аккуратно, ат, аккуратно ат. Давай, давай, тағы бір рет. Давай. Қара. Бай тұр. Сүйалып бара жатыр ғой, ё-моё, қай жаққа барамыз дальше, татыр. Берші, базуканы бер, базуканы бер. Бер. Бай тұр. Ал, оны шешін. Мынаны ұра берейік. Мхм. Все, все, алдым. Вглубь кете берейік, бай тұр. Өтіп қойдым. Сексен соңғы хп. Опа, біреулер келді ғой. Өлтіріп тастаң. Жеге. Басып қой. Мына төрт сачел. Опа, спальник көріп тұрмын, жеге. Үстін қараң, үстін қараң. Давай, давай, Томми, Томми. Так, что-то да есть. Лутқа келіп жақындап келе жатқан сияқты, так, мына Че там? қайшы? Ема, МК. Переобработчик. Былай тұр. Не болды? Татыр, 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 татыр. Таң қалып отыр. Ары қарай тұр, ары қарай тұр. Лутовойына жақындап келе жатыр ғой, жеге. Смело рейд. Ойлашы. Так, берданка, хазмат. Так, мына МВК есік па? МВК есік мына. Ал, ал, ал. Так, блин, лутовый. Менде идея бар. Все, ана лутовый ау деймін уже. Мына бункер сияқты, мына ананы ұру керек сияқты. Бүйтеміз, в общем, бай тұр. Ей, өлтірші ананы. Ау. Мен. Тура гаражкадан адам бәрінен ғой. Кеттік, ал, жеге. Бля, мынау бар ғой, натурисің ғой сен. Базар жоқ сен балаға, е. Изучательный стол. Лутав ситком. Контрап. Ема, кіріп жатырмын, е. Пока что келген жоқ әлі. Тат, қара, сыртты қара, сыртты қара. Сыртты қарашы, сыртты қарашы, сыртта ана адамдар жүр. Келді, келді. Үстінде ме, қаяқта? Роман деген біреу келді. Ема. Шкаф қаяқтан аяқтың? Стой, шкафын істеп застегивать тұр. Шкафын талмады. Ема, турель. Есікте. Так, МВК. Есіктің сыртында жүр ма? Иә, далада. Шықпай ақ қой, пик жетпей ақ особо. Щельдан қарама. Антирейдерлер. Карта топовый. Қаяқта лутовый? Менде тоғыз ракета бар, если что. Окей, окей. Иә, жеймін ама өзім. Не, ана бақыт жіберейік Кіріп дальше. лутовыйды. Пока что жоқ. Лутовый таба алмай жатырмын сол. Калашик, гаражка. Инфо. Дронч. Бәрі бір күн. Так, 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 так. Дрончыға жазайын ба? Дрончымен таниды. Үстінде прикрывать етіп тұр. Қайсысы әкеліп тасташы, он затыңды әкеліп таста. Бер, сыртты қарап тұр, сыртты қарап тұр. Все, кеттік, ал. Самый важный жерден ұрамыз енді. Так, е-мое, так, ойлан, ойлан, ойлан. Ойлан десең, Бекзин. Понял. Сыртта қара, сыртта қарап тұр. Шықырлаған звуктар, ориентировка жаса. Маған да таста. Кім ең анау шықырлатып мініп жатқан? Томи. Айтшы маған енді. Таптым. Хорош, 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 хорош. Мінгізбе, сөйтіп мінгізбе, шанс берме. Роман, Роман. Калашын алып. Шанс берме. Все, все, хорош, хорош, лучший просто. Жоқ, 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 керек емес, керек емес. Аваля, аваля. Аваля, аваля, аваля. Отходи, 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 просто шықпа бетіне. Уах, маған. Аваля, Ой, Томи. Лутовой, ну, таба алмай тұрмын. Қайда? Шкафын толмайтын. Жоқ, бірдеме жабды ма? Ясно. Мықты қарайған турель, нормально. Буф. Өлген оны. Татыр. Әне, ұлта бойын таба алмай жатырмын мына жақта. Мына жақта переоборовщик тұр. Сыртты қарап қой. Опа, на 1400 сера. Тағы 1400 сера. Да ну. 5600 сера. 5600 сера. Мына жақта да азма сера бар екен. Бір-біріне атып отыр. Адам свал мына жақта, ё-моё. Серьезно? Иә. ЛРК калаш. Ема, мені вообще басым жасамай тұр, Рона, тура айтайын. Мен де бір көрейінші. Слишком речь жасау керек мына жақта. Қарап қарашы, қай жерден иде өзі идеяңды айтып қарашы. Том, 5-6 мың сера. Лақтырмай. Дальше бақайын. На то болмай жатса дальше кел. Бақ шешеміз үйге. Тағы бір гаражка. Гаражға кетіп жатрсың ба? Е. Тағы да бітті ма, сенде болды ма? 6 мың сера, по идее, хом кетіп мына жаққа қайтып біреу қалу керек. Тағы да бір оқ керек, менде бір оқ жоқ. 160 қпа. Үйде 16 тағы ракета бар. Алып келеміз, а? Қалай алып келеміз оны? Тыпы кету керек қой. Адамдар келді. Сол өзім алып қайтамын ғой. Е, ортасында тұрып қой. Ема, ана турельді қараң е. Ема, ал алайыншы мынаның бәрін. Алшы, алшы. Жаңа жестко салған екен. Ема, шеше жестко салған үйде болса. Ұлта бойын таба алмай тұрық қой бір жаманы, ё-моё. Перебарабойчик бар өзінің лич. Ух, картельдің оқтарын айтам. Дымовая граната, патроны. Ух, Неме, неме, неме? Е, гранатомет атсаң, қып кететін шығар да, үйде гранатомет бар. Қойшы. Немене дейді, ё-моё. Тұрғым. Слышқом. Бар. Чеги. Все, үйдемін жеге, комиссанты пытсайм, Томи. Үйдің ішінде отыра тұр пока что. Бірақ смело тұра бер ана жерде. Ема, е, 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 А? Устройство запрещено дейді екен ғой. Братан, братан, Мен хом кетіп қалдым ғой. Жоқ, енді сен маған лақтыратын кезде мен қалдырып қойдым, устройство деп тұр. Е, Warcraft'in өзі келді, Чеги Warcraft'in өзі келді. Татыр, татыр. Е, братан, Ты старч, ты старч, ты старч, Томи, ты старч оны. Ассалаумағалейкум, татыр. Ема, ей, базука, заттармен рейд жасап отырамыз. Жүз жаздым ғой, мишаға. Братан, біз рейд жасап жатырық мына жақта, рейдіміз әлі бітпей жатыр. Көріп жатырмын, көріп жатырмын. Ответ қайтара алмай жатырмын анасы. Жазып жүрсең болады ғой енді. Е, Қайт- брат, қайтара алмай- Черный шишкамен салып отыр. Черный шишка, базука. Е, чё, мен мен қапталшықтен бір айыр жүретін бір мылтық беріңдер маған. Үйде Кішкене уақыттан соң бізге +1 болып варки кірді. Понял, понял. Кокоптермен біз барамыз. Жүр ғой. Еба. 16 ракетаны бересің. Давай, давай. Ракета ұстап кетсің ба? Жоқ. Топ сетпен адам жүр. Қайсы? Міне, міне, осы шөптің артында. Туне кетіп бара жатыр, топ. Близко ма? Хорош, өлтіріп тастадым. 6 8 9 ғой. 6 8. Понял, так, так, так. Опа. Киіп ал, топ сет, киіп ал, топ сет бар ма? Нормально, нормально, отыр, отыр, отыр. Аналардың киімдерін киіп жатыр, типа, аналар өздерінің киімдерін алып Күш, күш. қалса. Бес, бес. Алыста ма? Мама? Мхм. Мына үй. Ат, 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 жоқ, ат қой. Пиз. Бля, жардың ғой сені. Паз. Жоқ, жарылған жоқ, прикинь. Давай трейдпен жүр, трейдпен жүр. Үстіңде, үстіңде жүрген мен, үстіңде жүрген мен. А, кім? Білем, білем, давай. Ар жақта адамдар түсіп жатыр. Трейдпен жүр. Бол, бол, бол. Сен маған, сен маған жіберші. Трейд атың кім еді, типа? Еба. Нөлеу жазу керек. Жаздым, жаздым. Бірақ болмайды деп жатыр, братан. Е, олай болмайды. Ат. Атқари, атқари. Кет, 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 кет. Жестко түсін анау. Понял, Прям. тихо. Хлам. Екеу, дос, дос бар. Келіп ұстадым. Менің үстімде анау. Барки, Тихо. өзіңе ал. Чш. А, бля. Е, келеш, келеш. Понял. Мына жақта ақтардан кетіп қалмасын. Олар басқа біреумен атысып отыр. Вау, ох, ох. Негізі сенің артыңда мына жерде адам бар еді. Ойла. Окей, окей, Қара, окей. атқан жерінде адам бар. Бірақ Понял, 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 понял. Бар кезді коптерді алып. Где-то коптер. Алады, өлтіру керек. Каленая доска. Анау, ананы лутать етейін деп жүр бір жақта. Өлтірдім біреуін. Симпл, тұр, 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 ұйқыдан тұр. Заттарды бер, заттарды бер. Варкей, ала берші, ала берші, ала берші, коптерге мініп Менде кеттік. орын жоқ, орын жоқ менде. Биш, Орын биш, жоқ, ала тасташы, берші. тасташы, тасташы, тасташы. Бер, бер. Негізінен Театр біреу. Болшы. Не істеп тұр анау? 30 хп, 30 хп, 30 хп. Кетіп қал, Симпл кетіп қал. Машинамен жүр ғой біреу. Жеге. Симпл кетіп қал, ана, алда адам. Кеттім, бақыт. Бақыт жетемін жеге, дальше. ЛРК надо. Понял. Маған жестко. Кварки кіріп кетесің ба ішіне? Ауайлаң енді өзім. Сейфтам. Томми, сен қасымда жүр менің. Ема, толпа зат бар ей, жігіттер. Қара, е, та, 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 жармай Та тұр. та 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 тұр. Не болды? Қара, мынаны қара, мынаны қара, мынаны қара. Мына ящикті. Уш аны А? Жоқ, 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 байтыр. Байтыр, байтшы, байтшы, байтшы. Я, мен қазір жан жақтан қоршап тастауы да мүмкін бар ғой. Сол үшін кетемін. Смело, мен самый главный ойдамын. Я, я, спрейт ет, спрейт ет. Кигізесің. Қазір кей. Е, Так, болтовканың ящиктер. Так, Найс. блин, мына жақта двустук. Аз-маз ресурстар. Ну, близко болтовкамен жүр. Мен, мен, мен. Ну. Так, дом дейді. Тигізе алмады. Икс. Мына спальник, спальниктер, мына жақта тұр спальниктер, сындырайын. Сындыр, сындыр, сындыр. Бәрін көтіне тұр. О, а, біреу. А, вообще, мына қапталдарымызда антирейдерлер көп, е, жігіттер. Сендер үшеу жүрсіңдер ма ана жақта ішінде? Жоқ, екеу. А, Симпл бар деп қаласың. Симпл? Совет берер едім. Астынан ұра берейін ба Аласың ба? МВК-ны? Мына жақта 320 хп қалыпты ғой. Тихо, тихо, все, все, байтыр маған, блок етпе, блок етпе. Давай, давай. 182 хп қалыпты мына жақта. Прикрывай, прикрывай. Так, соңғы. МВК-дан ұрып жатыр маған. Делай, делай. МВК Сында- МВК-ның артында зат Та болады. та та тұр, та тұр, мына жақта. Лутовой, лутовой. Қайсы, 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 қайсы? Алайын, алайын, брат, алайын. Миллион, миллион. Все бар, е, братан. Лутовой, шприц. Нормально, нормально, лутать түйіңдер, лутать түйіңдер. Делайте, пацаны, делайте. Шприцті қара, е, шприцті қара. Миллион ба, миллион ба? 1 200 000. Так. Так, хил. Шкафы қаяқта? Шкафы тапқан сияқтымын мен. Шкаф сол жақындарда болу керек енді, дұрыстап қараңдар енді шкаф. Так, лестница бар ма, жеге? Менде 10 лестница бар енді. Блин. Енді коптермен алып кетейінші мені, коптермен алып Коптер сынайын деп жатыр, коптер сынайын деп жатыр. Забордың сыртында қалған жоқ. Қайсы? Сынайын деп жатыр. Қайсы, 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 мен емдейін, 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 срочно. Давай, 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 давай. Ема, е, мына жақта миллион, бір ящик оружия, гроб. Целый. Дофига мазат. Просто прям бар ғой, максимально зат. Компонент, компонент, е, компонентті, компонент. Рейд блокта тұр, жөндей алмаймын коптерді. Коптер мініп бара берші. Сындыр 300, 300 хп. Братан, жаңа мінетін жағыңа келші. Жақты полностью бақыт етемін мен аны. Сен Қазы коптермен бит. не істейін деп отырсың ба? Алып кетейін деп отырсың ба мені? Жоқ, братан, саған не берейін мен? Ей, Бірақ мен артынан үстімізде. Олар кім? А, лестницамен мініп кетпеймін ба сендерге қарата? Сол ғой, братан. Ема! 370 разрывной! Екі ракетница! Татыр, татыр, татыр! Огненный ледоруб, генератор! Ей, ана жерде кроваттар сындырып тастама. Қай жеріндесің? Қайсы? Все, походу, мейн таптым. Ема, сумка бар, сумка бар, братан, алайын, сатып тастайын сумка. Сумка, сумка берші маған, берші маған сумканы. На, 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 на. Тасташы. Кім шықырлап мініп отқан? Кім шықырлап мініп отқан? Міне алмадым, міне алмадым. Пила керек па? Ема, мына жақта миллион компонент алдым. Арке, мына қара компонент. Миллиард па? Миллиард па? Миллиард. Миллиард па? Миллиард. Айттым ғой, Мына не? саған, Келдім мен, шығамыз. жігіттер, келдім. Қара, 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 қара. Қайсы, братан? Мына жақта, Шкаф қаяқта? Қайдасың, қайдасың? мына жақта. Шкафын қара. Қара. Так, лестница Қалай несі? бақыт Лестница. тастапсыңдар ғой? Мында кел, мында кел. Мына компонентті қара, компонентті. Еу, Братан, осы братан. Ей, шкаф міне жатыр, міне жатыр. Ема, 12 ма? Шкаф Көрмегенсіңдер ма әлі, алло? 12 10 мың тира, 12 мыңнан аламын. мың МК. 300 разрывной базука. Я, мен сындырып. Ей, мыналар шкафын көрмеген жынды екен. Так, застроить ету керек, застроить ету керек, жеге. Полностью У, шкаф, шкаф қойып жүр. Бабовка шығады тут. Шкаф қойыңызшы, шкаф қойыңызшы. Ағаш кімде бар? Ағаш жоқ менде. Ағаш жоқ, басым ауырып жатыр ема, басым. Мен өзім жасап бере қоямын қазір, жасап бере қоямын. Все, все, ағаш бар, ағаш бар. Түгел лақтырамын ба? Ал, па, патрон мына жақта деген. Шкаф қоямын қазір өзім. О, 2 минут. Сыртты қараңызшы біреу. Кіре алмайды пока что, кіре алмайды, кіре алмайды, кіре алмайды. Шкаф қоясың ба? Вот это вот контент. Натуре контент мынау деген. Прикинь, история дейін ба? Мыналар, мыналар бар ғой. Томи айтшы, Томи айтшы, не істеген сендерге. Арке, братан. Айтам, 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 айтам. Сыртта адамдар жүр. Сыртта адамдар жүр. Е, кіріп отыр мыналар, манаға лестницамен. Стройтесь, пацаны. Ең лестницамен кіргісі келіп жүр мына деген. Аю, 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 аю жатыр. Миллион компонент тұрмап жатыр. Топлю бар, братан. Компонент алыңызшы құдай үшін. Ой, Варке, Варке, братан. А? А? Мына мынаның ар жағында біздің үй болды. Мына осы Иә. осы үйде тұратын балдар бар ғой, клан. Иә. В общем, ана типа Симплды алдап, в общем, сол жақта 30 мың терамыз алып кетеді ғой бұлар жетілген. Еще мыналар айтады ғой, запись бастағанда. Е. Біз бізді, в общем, есептейді. Миллион, миллион лайк. Ема. Лайк баспайсыңдар ма? Осындай еді, е-мое, тупо өтсе. Базара нет, я так Ана не, не ожидал. Компонентті қарашы, ей. Ракетница. Варке. Компонент қай жерде? Сендер қалай Мына шкафты компонент. көрмей жүрсіңдер? Жоқ, мен көрмей қалдым, бәрін. Айтты әлі біліп едім осы жерде. 40 батик, накал. Қалдаш, Томик, қояйық, қалдаш. Жеге, лестница кімде? Лестница беріңізші, жеге. Хоммен Яқ, ба? сындыр, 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 сындыр. Кір, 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 бұл, бұл, бұл. Мана менің лестницам қалғандарды абайлаңдар, сонымен кіруі мүмкін жігіттер. Татыр 46 секунд, 46, 26 секунд, жеге. Все, болды. Болды, все, жеги. Все, болды ма, рейд болып кетті ма? Иә, таста. Авторизация. Все, кетті там. Е, ой, жеке. Так. Просто, жеге, былай көрсетіп жіберейін. Хапчик бар ма, жеги? Хапчик. Удачной игры. Ал, достым, осымен видеомыз соңына келіп жетті. Не айтайын, просто о, ема, просто жиги. Бұл видеода 5000 лайк, 1500 ыссы лебіз комментарий күтемін. Басқа сіздерге артық әңгімем жоқ. Давайте, жиги, сендермен болған Мегіздин. Келесі видеода кездескенше. Комментарий жазып кетші. Бүйтіп қара, егер де осы видеоның соңына шейін қарасаң бар ғой, не жазып кетсең болады? «Орыстар нубтар, Мегіздин лучший» деп қуып кетсең де, осындай комментарий жазып кет. Қуған. Все, давайте, жиги.